Audi моделін полный açmış. Шақсы S6 4.2 Quattro. 4.2 Quattro деген айым. Тез айтпай, ақырын айтпасаң, түсінбей. В общем, вообразный ғой жігіттер. Мынау 4.2 дедім ба? Маған қараңдаршы жігіттер, мынау не сұмдық мынау. 4.2 мынаған қараңдаршы. Ойбай, жаным ашып жатыр ғой мынаны көріпші мен. Мынау деген сұмдық мынау. Катализаторды алғанда ішіне тұрып жатырсаң ғой. Мынау 32-ден де кішкентай ма деп қалдым. Не деген қалың деймін. Отоплениясын тығып жіберген. Екі бачок, екеуі де осындай. Мынау енді осыдан кейін жылғанды көрсетеді, жасқанды көрсетеді. Жасалып болды бұйтса, бұл екеуін де алып тастадық. Жаңағыдай көрсеткен емін. Сонда жылғаннан насатты салды. Оталдыр. Детка. Бас! Светі, да, айван өзі.